Көп адам видео жүктегеннен кейін бірдей нәрсе істейді. YouTube'ға видео жүктейді, сосын бірден YouTube студияны ашады да экранды қайта жаңарта береді. Қанша қаралым келді деп үнемі тексеріп отырады. Бірақ YouTube'ға видео жүктеу жұмыстың біткен жері емес. Керісінше дәл сол жерден тест басталады. Осы видеода мен саған видео жүктегеннен кейін не істеу керектігін жылдам әрі кезең-кезеңмен көрсетемін. Мұны бір тексеру тізімі, яғни чек-лист сияқты қабылдай аласың. Бірінші қателік, видео әлі жүктеліп жатқан кездегі файлдың атауынан басталады. Мысалға, final.mp4, final.mp4, mp4 мен бітеді видеоның файлының форматы. Жаңа жоба mp4, аты жоқ mp4 деген сияқты. Мағынасыз атаулар қойылады. Файл атауының видеоның тақырыбы мен мазмұнына байланысты болуы керек. Мысалы, егер видео YouTube'ға видео жүктегеннен кейін жасалатын әрекеттер туралы болса, файл атауында да осы сөздер болғаны дұрыс. Әрине бұл жалғыз өзі бір видеоңды ретке шығарып, вирусный видео жасамайды. Бірақ YouTube'ға алғашқы сигналдардың дұрыс берілуіне көмектеседі. Сосын тақырып пен обложкаңды қайта тексер. Егер сен кішкентай канал болсаң, адамдар сені таныған үшін емес, тақырып пен обложка күшті болған үшін басады. Тақырыпта тек SEO туралы ойлама. Өзіңе мына сұрақты қой. Адамдар менің видеома не үшін басу керек? Егер тақырып тым қарапайым болса, қызығушылық тудырмайды. Ал тым әсірелеп жіберсең, сенімсіз көрінеді. Ең жақсы тақырып бір жағынан сенім беру керек, екінші жағына қызықтыру керек. Обложкада көп адамның жіберетін қатесі бар. Барлық нәрсені бір суретке тығып жіберуге тырыспа. Тақырып уәде берсін, ал обложка эмоция берсін. Видеоны жарияламай тұрып, тақырып пен обложканы қатар қойып, мына сұрақты өзіңе қой бірінші. Егер мен бұл каналды мүлде танымасам, осы тақырып пен обложканы үстінен басар ма едім? Егер жауабың нақты болмаса, мүмкін басар едім деген сияқты болса, видеоның әлсіз нәтиже көрсету мүмкіндігі өте жоғары. Енді сипаттамаға келейік. Description бөліміне келейік. Мұны ешқашан бос қалдырмаңыздар. Мен байқаймын, көп каналдар осыны бос тастап кетеді. Оны тегтерге де толтырып тастайды кейбіреулер. Барлық нәрсеге сол тегті жазып тастайды, хэштег жазып тастайды, сипаттамасын толтырып тастайды. Ал негізінде бұл жер YouTube видеоны түсінетін бөлімі негізі. YouTube өзіне сұрақ қояды бірінші. Бұл канал спам жасап жатыр ма? Или бұл видео не туралы? Егер сен ештеңе жазбасаң, видеоның не үшін жасалғанын түсіндіре алмайсың. Ал егер сипаттамаға үтірмен жүздеген тегтерді тізіп тастасаң, YouTube бұл видео спам жасап тұр деп ойлауы мүмкін. Сол үшін ең дұрысы табиғи түрде абзац жазу. Яғни өзің ойыңша сол видео не туралы толық түсіндіру керексің. Мысалға, мынандай сұрақтар болады ішінде. Бұл видео кімге арналған? Көрермен не үйренеді сенің видеоңды көргеннен кейін? Не алады сенің видеоңнан? Қай жері қызықты болуы мүмкін сенің видеоңның? Мысалы, менің видеом мынандай болуы мүмкін. Бұл видеода YouTube'ға видео жүктегеннен кейін көбірек қаралым алу үшін жасалатын тақырып, обложка, сипаттама, плейлист, комментарий және анализ қадамдарын түсіндірем. Бұл жерде жақсы сипаттаманы көріп тұрсыздар. Мысалға, бір сөйлеммен де сипаттаманы жазып толтырып қойсаңыздар болады. Ең бастысы бос қалдырмау керек. Бұл жерде жаңа мен айтқан сипаттамада кілт сөз бар, табиғи жазылған, көрермендер не табатынын, нені алатынын түсінеді. Мен көп адам сипаттамаға өз видеоларының сілтемесін қоятынын да көрем. Яғни сипаттамаға басқа видеоларының сілтемесін қояды. Бұл жаман емес, мақұл, жамандамаймыз. Бірақ кездейсоқ видеоларды емес. Осы видеоңа қатысты видеоларды қойсаң, тіпті керемет. Тіпті мүмкіндік болса, плейлист қойып қойсаң болады. Өйткені адам бір видеоңның орнына сенің басқа видеоларыңды, яғни 5-6 видеоңды көруі мүмкін. Ал бұл YouTube үшін өте күшті сигнал. Себебі YouTube үшін орташа көру уақыты маңызды, бірақ бір видеодан келесі видеоға өту де өте маңызды. Осы жерде кейбіреу менің каналымда видео аз деуі мүмкін. Яғни кейбір каналдарда видео аз. Менің 3 видеом болған кезде, мысалға, менің 2 плейлистім бар еді. Қазірдің өзінде бір 3-4 плейлистім бар менің. Ұзын видеоларды енді салып жатырмын каналға, көбейтіп жатырмын жайлап, бірақ плейлист міндетті түрде. Плейлисттің атауларын ұзын видео, қысқа видео, менің контенттерім деген сияқты атау беруге болмайды. Как оны да видео ретінде көруіміз керек. Нақты нишаның атауы болсын. Мысалға, YouTube'да канал өсіру. Менің каналым бойынша. Thumbnail және тақырып стратегиялар. Thumbnail, обложка және тақырып біздің тайтылымыз. Солардың стратегиялар деген сияқты. Яғни көрермен мен не ашып жатырмын дегенді бірден түсінуі керек. Енді көп адамның қажетсіз деп ойлайтын, тіпті кейбіреулер зиян деп есептейтін нәрсесіне келейік. Бірақ әсіресе білім беру видеоларында, үйрететін контенттерде
Тіпті көңіл көтеру видеоларында да өте жақсы жұмыс істейді бұл. Бұл дегеніміз не? Уақыт тайм-код, былайша айтқанда. Time-steps ағылшын тілінде. Тайм-кодтар. Кейбір адамдар уақыт белгілерін қоймайды. Неге? Өйткені адамдар видеоны алға жылжытып жібереді деп ойлайды кейбіреулер. Одан қорқады сосын. Бірақ шындық басқа. Жалығып отырған адам бәрібір сен видеоңнан шығып кетеді. Ал уақытын белгісін қойсаң, мысалы, мына секундтарда мына тақырып, мына секундтарда мына тақырыпты деп жазып белгілеп қойсаң, оның шығып кету ықтималдығын азайтасың. Себебі адамдар маған керекті бөлім қай жерде дегенді бірден көреді. Яғни не іздейді, сол жерін көреді. Ал сені жақсы көретін, сені бақылап жүрген, сенен бір нәрсе үйренетін адамдар бәрібір видеоны соңына дейін көреді сенікі. Бірақ уақыт белгілерін атағанда да көп адам қате жасайды. Кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды. Қысқа жазып қояды. Бұндай атаулар керек емес ол жерде. Оның орнына нақты атауларды қою керек. Видео сипаттамасын қалай жазу керек? Плейлист неге маңызды? CTR төмен болса не істеу керек деген сияқты сұрақ бойынша қою керек тайм-кодтар. Сонда көрермен өзіне керекті бөлімін бірден тауып алады. Енді тегтерге келейік. Мен қазір 1 минут сіздерге немді қойып алайын. Өзімнің каналымды мына жерге қойып алайын сіздерге. Енді тегтерге келейік. Өткен видеода да мен айтқан нәрселерді кейбір адамдар дұрыс түсінбеген сияқты. Егер кішкентай канал болсаң, тегтерді міндетті түрде толтыр. YouTube саған 500 символ береді, рұқсат береді. Бірақ 500 символдың бәрін толтыру міндетті емес. Видеоға байланысты тегтер қоюда проблема жоқ. Бірақ оны спам орталығына, яғни қоқыс жәшігіне айналдыруға болмайды. Ақылыңа келген бәр нәрсеңді жаза берме. Ойыңа не келеді, бәр нәрсені жаза берме ол жерге. Егер осы жерде шатасып жүрсеңіздер, бір әдіс айтайын сіздерге. Бір видеода максимум бір 10 тег қолданыңыз. Оның үшеуі видеоға қатысты болсын, үшеуі басқа өзіңіздің каналыңызға қатысты болсын, жалпы үшеуі қарапайым тегтер. Мысалға YouTube, Shorts, Long video деген сияқты. 6, енді мысалы максимум бір 10 тег жеткілікті. Бірақ мүлде бос қалдыруға болмайды бұл тегті. Мысалға мына жерден көрейік. Ичерік бөлімінде кез келген бір ичерікті аламыз, контентті аламыз. Осы жерде міне сипаттаманы міндетті түрде толтырамыз. Астына суреттерді және бұған да қазір келеміз тест жасауға. Плейлистке салуды міндетті түрде ұмытпаймыз. Астына қарай түсейік. Мына жерде бізде тег міне. Тег бізде 500 символға шейін береді сіздерге. Осы 500-дің барлығын толтыру міндетті емес. Бірақ видеоңызға қатысты болса толтырыңыздар. Енді қарапайым ең бірінші каналдарда 10 тег жеткілікті болады сіздерге. Енді өте бір маңызды бөлімге келейік. Видеоның соңындағы бітіретін экрандар, яғни end screen деп айтылады ағылшын тілінде. End screenдарда мына жерде бізде. Мына жерде бітіш экраны, мына жерде менде түркше тұр. Осы бітіш экран сіздерде end экран болып тұрады, end screen. Осы жерде міндетті түрде қоямыз. Мысалға мына екі видео, бір видео және бір плейлист қойғам мына жерде. Осы нәрсені міндетті түрде қою керекпіз. Ал егер end screen қоймасаң, бітетін экранды қоймасаңыз, бәрін YouTube-қа сіз тапсырып қойған боласыз. YouTube басқа каналды ұсынуы мүмкін бұл жерде. Мүлде контентіңізге қатысы жоқ, басқа біреудің контенттерін ұсынып кетуі мүмкін. Өйткені YouTube-тың мақсаты адамды осы платформада ұстау. Ал сен ұстап қала алатын көрерменді жоғалтасың. Бірақ мұнда кез келген видеоны қоя сал деген жоқпын. Өзіңе сұрақ қой. Мына видеоны көрген адам келесі менің қай видеомды көруі мүмкін, қай видеомды қызығып қарауы мүмкін. Мысалға, қазір YouTube-қа видео жүктегеннен кейін не істеу керек деген мен видео жасап жатырмын осы видеоны. Осыдан кейін не істемеу керек? Видео жүктегеннен кейін не істемеу керек деген болуы мүмкін. Сондықтан сол видеоны осы жерге қоямыз. Және дәл соны ұсынамыз басқа көрермендерге. Енді карточкаларға келейік. Мына жерде карточканы değişiklikleri sil. Şurada мына жерде карттар бар. Мен түркшеге кетіп қалды шамалы. Осы карттарды мына жерде мен енді рандом түрде сіздерге көрсетіп жатырмын. Енді осы туралы түсіндіріп берейін сіздерге. Бір әдіс айтайын сіздерге. Видеолардың басына карточка қоймаңыз. Тіпті видеоның ортасына да, мына жерге дейін, мысалы ортасына шейін қоймай-ақ қойыңыз карттарды. Мен сіздерге қазір көрсетемін оны қалай ауыстыру керек екенін. Тіпті оларды белгілі бір уақыт өткеннен кейін ғана қою керек. Неге? Өйткені адам карточкаға басып, басқа видеоңа өтіп кетсе, алдыңғы видеоңның көру ұзақтығын азайтып жібересің. Яғни ретеншнді түсіріп тастайды бұл. Біздің мақсатымыз басқа. Біздің мақсат көрермен шығып кетейін деп тұрған сәтте оны осы өзіміздің каналдағы басқа бір видеоға бағыттап жіберу. Екеуінің айырмашылығы екі түрлі, көрдіңіздер ме? Каналды көріп жатып басқа видеоға ауысып кетумен
каналдан шығып басқа өзі кетіп қалайын деп жатқан жерінен, ютубтан кетіп қалайын деп жатқан жерінен сіздің видеоңызға секірту, екеуінің айырмашылығы екі түрлі. Енді бекітілген пікір, яғни pinned комментке келейік. Өзіңіздің видеоңыздың астына міндетті түрде бір комментарияны бекітіп қойыңыз. Енді сол туралы бір лайфхак көрсетейін сіздерге. Бұл кішкентай болса да позитив әсер береді видеоның описаниясын, комментариясын ашқан адамға. Енді ол жерде жазбау керек нәрсе, өтінем каналға жазылыңыз, лайк басуды ұмытпаңыз деген нәрсені жазбаймыз мүлде. Пиннетке, яғни бекітпейміз ондай сөздерді. Ең дұрысы сұрақ қою. Мысалы, мен өз каналымда былай жазар едім. Сен видео жүктегеннен кейін ең бірінші қай көрсеткішке қарайсың? Яғни сұрақ қоямын. CTR ма, қаралым саны ма, көру уақыты ма? Неге? Өйткені осындай сұрақтар комментарияды бастайды. Яғни кішкентай каналдар үшін бұл өте маңызды. Себебі кішкентай кезде пікір аз болады. Бәріне жауап бере аласың. Адамдармен байланыс құра аласың. Бұл мүмкіндікті жіберіп алма. Тіпті осы пікірлердің өзінен келесі видео идеялары тууы мүмкін. Мысалы, мен өзім видеоларымды көбіне төмендегі пікірлерге қарап жасаймын. Яғни қандай комментариялардың барлығын сортировка жасаймын. Ішіне кейбір сұрақтарды маңызға аламды, соған байланысты видеолар түсірем. Енді шақыру. Енді біздің каналымызға жазылуға шақыру туралы келейік. Көп адам үшін бұл оңай нәрсе емес. Кейбір адамдар ұялады шақыруды. Каналға жазылып кетіңіз деген нәрсені айтуға ұялады. Бірақ егер дұрыс жасасаң, бәрі жеңіл болады. Бірінші ереже, видеоның басында шақырма адамды. Алдымен адамға құндылық бер, бір білім бер, оларға бір нәрсе үйрет, және олардың көңілін көтер, содан кейін ғана айт. Мысалға, мен өзім каналыма бойынша айтайын. Егер YouTube каналыңды өсіргің келсе, менің тәжірибелерім мен зерттеулерім қызық болса, осындай қолдануға болатын контент пайдалы болса, каналға жазыла аласың. Яғни бірақ жай ғана жазылып кет деп айту әлсіз шамалы. Адам мынаны түсіну керек. Мен осы каналға жазылсам, мен не пайдалам? Мен өмірімде не өзгереді? Бір нәрсе үйренемін ба? Қызықты контент көремін ба осы каналдан? Маған пайдасы бар ма? Осы сұрақтың жауаптарын беріп кетуіміз керек. Соған байланысты каналға адамдар жазылады. Енді видео жүктеу уақытына келейік. Көп адам қай уақытта видео жүктесем өтеді деп сұрайды. Шынын айтсам, нақты қай сағатқа жүктейтінің аса маңызды емес. Енді бірақ өте бір маңызды нәрсе бар. Видеоны жоспарлап жүктеу. Мысалға, менде қазір жаңа карттарды бір көрсетіп кетейін мына жерде. Бітіш экран емес, карттарды мынаны алып жылжыта бересіздер бүйтіп. Мысалға, аяқ жағына қарай қойып тастайық. Яғни сіз видеоға кірген кезде мына жерде мынандай шығып тұратын нәрсе ғой, карт деген. Видеоның соңына қарай сіз өзіңіздің видеоларыңызға қарай переслайк жасаңыз. Әдетте исламыз. Енді қайсысына келдік? Видео жүктеу уақытына келдік. Мысалы, видео жүктеген кезде мен барлығын жоспарлап тастаймын алдын ала. Менде қазір енді 23 мамыр қазір, енді ертеңгі күнге мен қазір жоспарлап жатырмын. Кешке қарай видео түсіріп жатырмын. Қарасаңыздар 9 болып қалды сағат. Ертең сағат 12-де шығады менің видеом. Соған алдын ала жүктеп салып жатырмын қазір. Енді мысал ретінде айтайық, сен әр жұма күні сағат 5-те видео шығаратын болсаң, видеоны кем дегенде бір күн бұрын, яғни 24 сағат бұрын жүктеп қою керексің. Егер жұма күні сағат 5-те шықса, сен бейсенбі күні сағат 5-те жүктеп таста видеоңды. Неге? Өйткені видео сапасы өңделеді осы уақыттың ішінде. Видеосын, яғни сенің видеоңды жоғары качествоға өзі YouTube оптимизация жасайды. Субтитрларыңды жасайды. Авторлық құқықтарыңды тексереді. YouTube видеоңды түсіне бастайды. Яғни не туралы контент бұл деп. Ең маңыздысы YouTube бұл қандай видео дегенді анықтай бастайды. Ал сенде соңғы рет обложкаңды, сипаттамаңды, тақырыбыңды жүктеп болғаннан кейін қарап отырасың өзің, тест жасайсың. Творческий студияны ашып отырып, тест жасап аласың өзің. Яғни сабырмен тексеріп шығасың өзің видеоңды. Ал егер бірден жариялап жіберсең, мысалға видео жүктейсің, мысалға видео жүктегенді бастың, видео жүктегенді тастадың, сразу салып жібердің мысалға. Ол кезде не басталады? Паника басталады. Тақырыпты өзгертейін ба, обложканы өзгертейін ба? Сөйтіп өз видеоңды өзің өлтіруің мүмкінсің. Видеоны жүктегеннен кейін бір күн бойы тексер. Көріністе проблема жоқ па? Дыбыс дұрыс па, тақырып дұрыс па, обложка жақсы ма, сипаттама дайын ба, тегтер дұрыс па, плейлист таңдалды ма, эндскрин қосылды ма, яғни видеоның соңында көретін экрандар қосылды ма, карточкалар қойылды ма, бекітілген пікір дайын ба, яғни сол видеоға қатысты бекітілетін пікірің дайын ба. Осының бәрін бір жасап алсаң, сен әр видео сайын кәсіби бола бастайсың. Енді автоматты субтитрға келейік. Ол настройканың ішінде канал, жүктеме, қазір 1 минут, мен тауып беремін сіздерге. Изінлердің ішінде емес, автоматты
каналды генелдин ичинде ме жок канал осы каналдын ичинде болуу керек. Мына жерде gelişmiş ayarlar. Мына автоматик seslendирме, яғни автоматты субтитр. Сенің дауысыңды басқа тілдерге жасау. Бұл қазір YouTube'да шынымен қатты дамып кеткен. Енді кейде сөздерді қате жазады, сөйлемдерді шатастырады. Кейде енді, бірақ ол жоғары сапада жазып береді қазір. Сол үшін міндетті түрде осыны да тексеріңіз. Мынаны қосып қоясаңыздар. Әсіресе видеоның басында бұл нәрсені тексеріп жіберіңіздер, тексттерін, өйткені адамдардың маңызды бөлігі видеоны дыбыссыз көреді. Тек субтитр арқылы қарайды. Егер субтитр қате болса, көрермен шығып кетуі мүмкін видеоңыздан. Ал дұрыс субтитр дұрыс қоятын болсаңыз, ретеншнді көтереді. Яғни видеода ұзақ ұстауға көмектеседі. Енді комьюнити бөліміне келейік, яғни посттар. Оны постты қалай жасаймыз? Мына капат дейін. Пост дегеніміз бізде олыштыр деген кезде мына жерде пост деген бар. Осы пост бөліміне келейік. Енді бұл жерде пост жаңа видео салған кезде жаңа видео шықты деп қана жазуға болмайды. Мен мына жерде бір жоспарлап қойған бір постым бар, сол туралы да көрсетейін сіздерге. Міне, каналды талдайық па? Енді алдағы уақытта проблемасы бар каналдар болса, мына жерге жазыңыздар, admin macadef.kz, немесе соңғы видеолардың астына өз каналдарыңыздың аккаунттарын жазып кетіңіздер, талқылаймыз. Осы пост мысалға ертең шығады бұл постымыз. Енді бұл пост жазатын кезде тек жаңа видео шықты деп жазуға болмайды. Видеоны не үшін түсіргеніңді айт. Мысалға, көп адам YouTube'қа видео жүктегеннен кейін жай ғана күтіп отырады. Бұл видеода мен өзім қолданатын тексеру тізімін көрсеттім. Мұндай пост көбірек қызығушылық тудырады, табиғи көрінеді. Ал жаңа видео шықты дегенді көбісі байқамай скролл жасап өтіп кетеді. Енді пікірлер бөліміне келейік, комментария бөліміне. Видео жариялағаннан кейін пікірлерге мүмкіндігінше тез жауап беруге тырысу керек. Әсіресе алғашқы сағаттардағы пікірлер өте маңызды. Адамдар мынаны сезіну керек. Бұл канал жауап береді. Мұнда шынайы адам бар, мұнда байланыс бар. Қазір жасанды интеллект өте көбейіп кеткен кез, қазір білесіздер өздеріңіз барлықтарыңыз. Шынайы адамдардың байланысының құны одан сайын өсті қазір. Және бұл жерде кішкентай каналдардың артықшылығы бар. Үлкен каналдар жүздеген, мыңдаған пікірлерге жауап беріп үлгермейді. Ал сіз үлгересіз. Бұл артықшылықты пайдалану керек. Енді аналитикаға келейік. Видео шыққаннан кейін YouTube студионы қайта-қайта жаңартпа. Тіпті шыдай алмасаң YouTube студионы өшіріп таста. Өйткені деректерге уақыт керек. Алғашқы минуттар, алғашқы сағаттар, кейде алғашқы күндер. Сені шатастыруы мүмкін. Көп жағдайда 24 сағаттан кейін деректер жайлап дұрыстала бастайды. Сол үшін алғашқы 24 сағат ішінде қорытынды жасама. Әсіресе кішкентай канал болсаң, себебі қаралым аз болған кезде орташа көру уақыты бірден өте жоғары көрінуі мүмкін, немесе төмен, өте төмен болып көрінуі мүмкін. Бірақ бұл әрдайым шынайы нәтиже емес. Мысалы, 24 сағат өтті, YouTube видеоңды адамдарға көрсетті, бірақ қаралым аз. Онда тақырып пен обложканы өзгертуге қайта қарау шығуға болады. Немесе келесі видеода соған қатты көңіл бөл. Мысалға, CTR жоғары, бірақ көру уақыты төмен, ретеншн төмен. Онда проблема басқа жерде болуы мүмкін. Алғашқы секундтарда, монтажында, немесе видеодағы тақырыпта. Немесе негізгі тақырыпқа кеш кіруі мүмкін. Көрермен видеоға кірген бойда бұл видео маған не береді деген сұрақтың жауабын бірден түсіну керек. Сол үшін сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер, ұзақ таныстыру сияқты нәрселерді азайт. Адам бірден құндылық көргісі келеді. Тағы бір қызық жағдай, мысалы CTR жақсы, ретеншн да жақсы, бірақ YouTube видеоңды аз көрсетіп жатыр. Бұл менің ең жақсы көретін көрсеткіштерімнің бірі. Неге? Өйткені мұнда екі ғана мүмкіндік бар. Біреуі сенің видеоң өте тар аудиторияға арналған, немесе YouTube әлі дұрыс аудиторияны таппаған. Бірақ бұл видеоң жаман деген сөз емес. Сондықтан кішкентай канал болсаң, деректерді ерте оқып паника жасама. Енді А және Б тесттеріне келейік. Мына жерде видеоларды үйренеді. Мына А және Б деген тесттерге келейік. Менде мына жерде біткендер бар. Мына видеоларында менің біткен. Обложка нелердің барлығы рапорт. Яғни мына жерде сен видеоның атауында, обложканың түрлерінде өзгерте аласың бұл жерде. Енді көп адам мына жерде қателеседі. Бір уақытта тақырыпты да өзгертіп жібереді, обложканы да өзгертіп жібереді. Сонда не жұмыс істегенін түсіне алмай қалады. Яғни мысалы, қайсысы өтпей қалды, тақырып өтпей қалды ма, обложка өтпей қалды ма, білмей қалады. Мысалға, бір обложкада эмоция, мәтін, өз суретін бар делік. Бірінші тест тек эмоцияны өзгерт, қалғанын өзгертпе. Қайсысы жақсы нәтиже беретінін көр. Сосын келесі тест, тек мәтінді өзгерт. Сонда нақты не жұмыс істеп тұрғанын, не жұмыс істемей тұрғанын түсінесің. Егер бәрін бірге өзгертіп жүрсең, ешқандай әсерде не әсер етіп жатқанын білмей қаласың. Осы жерге дейін видео жүктегеннен кейін не істеу керек екенін айттық. Бірақ бұның керісінше жағы да бар. Яғни
видео жүктегенден кейін жасасаң, видеоңды өлтіруі мүмкін нәрселер бар. Тіпті толық өлтірбесе де оның нәтижесін қатты төмендетуі мүмкін. Алдыңғы видеомда да мен дәл осыны түсіндіргенмін. YouTube'қа видео жүктегеннен кейін ешқашан жасамау керек. 13 қате. Алдыңғы видеоны көріңіздер. Сол видеода айтып өттім осы нәрсені. Себебі бұл видео саған не істеу керек екенін түсіндірсе, алдыңғы видеом не істемеу керектігін айтқан болатынмын. Екеуін біріктірсең өте күшті жүйе шығады. Енді соңғы әрі маңызды бөлімге келейік. Сен видео жүктедің, енді келесі видеоңды түсіресің. Дәл осы жерде адамдардың 90-95% қателеседі. Мен бұған сенімдімін. Мысалы, бір адам тамақ рецепт туралы видео салады. Келесі күні музыка туралы, одан кейін ойын туралы, кейін білім туралы тағы бір нәрсе түсіреді. Бір күні көңіл көтеретін видео салса, екінші күні үйрететін, яғни білім беретін видео түсіреді. Олай болмайды. Сен нишаңды нақты анықтауың керек. Мысалға, біздің каналдағы соңғы видео YouTube'қа видео жүктегеннен кейін не істеу керек туралы болды делік. Қазір осы видеоны айтып алдық. Осы аудиторияны тағы қызықтыратын не нәрсе болуы керек? Өзіңе сұрақ қой. Бұл видеоны кім көрді? Сосын бұл адам тағы нені қызығып көруі мүмкін? Мысалы, YouTube алгоритмі қалай жұмыс істейді? Кішкентай каналдар неге қаралым алмайды? Канал анализі қалай жасалады? CTR қалай көтеріледі? Міне осындай нәрселер. Бірақ егер мен осы жерден кейін блог салсам, каналға теріс әсер етуі мүмкін. Осы жерде адамдар көшіру туралы да қате түсінеді. Қарсыластың видеосын көшір деген жоқпын, бірақ анализ жасауға болады. Өзіңе сұрақ қой, адамдар не үшін осы видеоны басты? Қандай проблеманы шешу үшін кірді мына видеоға? Мен осыдан жақсырақ не істей аламын? Міне, тұрақты өсу дәл осы жерден басталады. Әр видео саған дата береді, яғни дерек береді. Мысалға, бір видеоң жақсы өтіп кетті, бір видеоң өтпей қалады. Екеуі де маңызды саған. Жақсы видеодан не істеу керек екенін үйренсең, жаман видеодан не істемеу керек екенін үйренесің. Бірақ көп адам сәтсіз видеодан сабақ алмайды, тек көңіл түседі. Олай жасама. Әр видеодан кейін мынаны тексер. Тақырып жұмыс істеді ма? Обложка жұмыс істеді ма? Сипаттама жұмыс істеді ма? Хук көрермендерді ұстап қалды ма? Видео дұрыс аудиторияға барды ма? Пікірлер белсенді болды ма? Келесі видео идеясы шықты ма? Егер мұны әдетке айналдырсаң, әр видео сайын сен бір саты жоғарылайсың. Қысқаша айтқанда, YouTube'қа видео жүктеу бәрінің біткен жер емес. Бұл тесттің басталатын жер. Бұл нәрселер кішкентай болып көрінуі мүмкін, бірақ бәрін бірге қарасаң әсері өте үлкен болады. Көп канал жаман контенттен емес, осы ұсақ қателерден құлайды. Сол үшін сабыр, жүйе, тұрақтылық ең маңызды нәрселер. Қазір экранда көріп тұрған видеода YouTube'қа видео жүктегеннен кейін ешқашан жасамау керек деген қателер туралы толық айттым. Оларды 13-14 тармақпен түсіндірем. Егер осы видеодағы нәрселер түсінген болсаң, келесі видеоны міндетті түрде қарап шық. Өйткені бұл видео не істеу керек екенін көрсетті, келесі видео не істемеу керек екенін көрсетеді. Екеуін біріктірсең, YouTube'та өте күшті жүйені түсіне бастайсың. Егер видео пайдалы болса, лайк басып кет, пікірге жаз. Сен видео жүктегеннен кейін қай нәрсеге қарайсың? Қаралымға қарайсың ба, CTR-ға қарайсың ба, watch time-ға қарайсың ба, және подписчиктердің санына қарайсың ба? Пікірлерді міндетті түрде оқимын. Және осындай YouTube өсуіне арналған нақты қолдауға болатын контенттер керек болса, каналыма жазылып қой. Өйткені келесі видеоларда YouTube'тың алгоритмі, монетизация, CTR, recommendation, өсу стратегиялар туралы сөйлесеміз. Әрине, монетизацияға өткеннен кейін де қандай настройкалар жасаймыз. Google'дың настройкалары бар. Олардың барлығын осы каналда тегін көрсететін боламын сіздерге. Мәке блог YouTube'да дамудың жолын көрсететін арна.